Сіздер, не деп ойлайсыздар? Пішіне, түріне қарасақ, картопқа ұқсатуға болады, кокосқа ұқсатуға болады. Бірақ бұл екеуі де емес. Бұл біздің қазақтың ұлтты қара сабының. Және ең қызығы, бұның жасалу жолы қиын болғанмен таза табиғи жолмен жасалады. Біздер, мен жуып көрейін әсері қандай, өзім көрем алғаш болады. Қараңыздар, қалай көпіріп жатыр. Өте жұп жұмсақ. Табиғи өнім ешқандай зиян жоқ. Хабарымыздың бүгінгі санында қара сабының жасалу жолын көрсетеміз. Арнадан алыспаңыздар. Бұл дүкендегі хош иісті сабын емес. Қарабайыр қазақтың қара сабыны. Халқымыз мұны қай заманнан бері пайдаланып келе жатқанын нақты айта алмаймыз. Алайда хан Абылайдың ақылшысы болған Бұқар мен 17-ші ғасырда өмір сүрген төкпе ақын Шал Құлекеұлының жыр жолдарынан кездестіреміз. Мәселен, Бұқар жырау қара қойдың терісін қара сабындап жусаң ағармас десе, Шал ақын сабының сақар болды дені келін, көрмедің шыбын құрлы мені келін деп, дәл осы біз жасағалы жатқан сақарды сөз еткен. Осыдан ақ күлді көпіршіген сабынға айналдыруды көшпелі халықтың ертеден білгенін байқауға болады емес пе? Бабадан қалған бұл өнерді бүгінге жеткізген Әуесхан әжей қара сабынды қайнату ісінің шебері. Қазір бәрін рет-ретмен көрсетеді. Ендеше іске кірісейік. Апа, біз қазір қайда бара жатырмыз? Біз енді мына қазақтың бұрынғы жанбаққан қара сабынды жасау деген сияқты мысалы, соны қурайын жағуға бара жатырмыз ғой. Сексе өл дейміз, қызыл қурай дейміз, чемішкенің қурайды, басы да бола береді. Ішкі барлық болған қурайдың барлығын бола береді екен. Өйткені оның бәрін мен жағып тәжірибе көрдім. Оның ерекшелігінде ол табиғи өнім ғой. Біз бұл сабынды ешқандай химиялық қоспа, синтетикасыз таза табиғи өніммен жасаймыз. Өніммен жасаймыз. Ол мына үстіндегі мына қотыр, жара, мысалы, оны көймеде тізе, аяқ қол буын ауырған, құлағымына мына тісің ауырса, тісіңді де сонымен шөткелей жасасам, тіпті одан да жақсы жазады. Осының барлығына мына денедегі барлық құрамдағы ауруларға бұл ем. Енді оны кейбіреулер әнші толық түсініп кетпейді. Бірақ біз өзімізді сонымен емделемін. Одан кейін мына шылағаннан кейін мына буын буынға қойып тастаса, мына буынның бәрі сарсып алған сарсып тартып алады. Қазір енді біз бұны өртейміз. Не, өртегеннен кейін соның күлінен ары қарай сабын жасаймыз. Өртейміз де сонан кейін ана әттен чоғы күлге айланып, сонан кейін апарып жасаймыз. Шынымен қызық бар ғой. Не. Сіздің арқаңызда біз осындай шөптен алабота, сексеуілден де жасайды, иә? Не, сексеуілден тіпті жақсы, алаботадан да жасайды. Мынау алабота менің. Ал алабота. Алабота, иә. Міне, алабота. Қазақ Дала университетінің дара профессоры. Хат танымай ақ Дархан даласындағы флорасы мен фаунасының қырсырына қанық. Оған дәлел дәл осы сақарға таңдалған алабота, сексеуіл сынды өсімдіктер. Құрғақ пен құмда өскеннің қасиеті мол. Адам ағзасына пайдалы шөптердің дені шөлейт жерлерде өсетті, оны Ибн Сина да дәлелдеген екен. Демек, қара сабынның тәніміздің тазалығы үшін ғана емес, теріміздің сау болуына да тигізер пайдасы көп. Қайнатамыз ба сонда? Е, күлді кешке тамы таңертең жақсаң, әйтпесе бұрынырақ, бір жыл бұрын жағып қойса да болады, қурайдан қойып қойып, келер жыл жасай береді. Соны күле өшіп тұрады, өшіп тұрған қазанға салып қайнатамыз. Қашаннан айналысып келе жатырсыз? Бұны мен айналысқан өте жас күнінде қурайын жағысып, мысалы, жаңағындай сақарласады. Оның бәрін жасай береді. Мен 13,
12 жасымдан бері қарата шешеммен бірге істесіп келе жатырмын. Сахардың түрлі тері ауруларына ем болуының бірден бір себебі сары күзде буыны пісіп, сабағы қатайған алабота мен сексеуілдің құрамы пайдалы ферменттерге толады. Сондықтан дәл осы мезгілде өртеп, күлін жинап қояды. Халық өмінде үлкен сұраныстағы сабынға медицина не дейді? Тыңдап көріңіз. Бұл енді қара сабын дайындаудың негізгі бұның құрамын алатын заттары, мына сексеуілдің күлі, сілті, күйдіргіш натрий деген бұл бар. Одан кейін екінші құрамы енді ол май. Бұл май сиырдың майын қолданған жас балаларды шомылдыру. Ол кезде де өзінің бір керекті қасиеттері болғандықтан жас баланы қара сабынның суына салып шомылдырған. Ол мына баланың терісіне бөрткен шықпауына, әртүрлі қотырлар шықпауына. Одан кейінгі тағы бір біздің ата-бабамыздың сенгені, ол өзі расында да медицинада да ол айтылып жатыр. Мына баланың бұлшық еттеріне өсуіне жақсы пайдасын тигізеді дейді. Мынадай тәжірибе жасаған екен, екі ыдысқа су құйып қойған, бір ыдыста сабын су, бір ыдыста таза су. Соған қара бұрышты құяды. Қара бұрышты құяды да таза суға. Балаға қолын салғызса, бұрыш ыдырамайды. Сабын суға салып бұрышты қол салсаңыз, ыдырап кетеді. Сонда ол айтады, міне мына қара бұрыш микроб деп есептеңіз дейді. Сіз жаңа таза суда қолыңдағы микробтар бәрі түседі, ана ыдырамады. Сабын суда бәрі уже сенің қолындағы микробтар қашып кетті деген. Медицина саласы ғалымдарының зерттеуіне жүгінсек, балалардың бойындағы түрлі дерттің туындауына сыртқы тітіргендіргіш күштердің әсері мол болады екен. Мәселен, қолданыстағы хош исті кейбір сабындардың пайдасынан гөрі залалы көп дейді мамандар. Хош, біз қара сабының қасиетін жіпке тізіп жатқанда сахарға қажет күлді дайын болған сияқты. Сәл суытып барып, от орнында қалған күлді жақсылап жинап аламыз. Күлді қайнатып, сүзіп алдық. Ендігі жұмыс сахар дайындау. Қара сабынның негізгі шикізаттары осы сахар мен ерітілген қойдың, сиырдың, жылқының майы. Қазан түбін майлап, сонан осыған қайната береді. Қайната бергеннен бұл су алады. Мынаның қоңыр болудағы себебі ана қурайдың бойындағы организмнің әмесі енді мысалы сахар болатындай. Ол мынаған сол қоңыр болды. Нелі дейміз ғой, енді сол шығады. Ал енді мұны қайната, мынаның бірақ су кетіп болды әзір. Су кетіп өзі қалды. Соның үшін мұны мына егер бүйтіп күрекпен бүйтіп тұрмаса қазан түбінде жабысып қалады да қазан сындырып кетеді. Сонан бүйтіп күреп тұрамыз. Соны әзір аздан кейін бұл әлгі сахарланады. Құрғап. Сахар болады. Міне. Сабын жасау, олай шаруа емес, достарыңыздың ата-бабаларымыз көне тәсілмен жасаған. Осындай ақшасы келген жандағы, ал енді кейінгі сабында болсын. Сабын жасаудың өзі, біздің ата-бабамыз, қазағымыз бұны өте қасиетті, киелі сабын деп есептеген. Сондықтан бұны жасаған кезде, кәдігөскіде жаңағы қара қазанын шықтап, отын жағып, соның бәрін сақтап, содан барып осы қара сабын дайындай бастаған. Сіз менің бісмілла ата-бабам аруақ қолдап құрсы, менің қолым емес, пішметіме пірімнің қолы деп бастаймыз.
башлаған кезде, бастында солай айтылады. Сонда оны чылау үшін бір кесе сахар, сахар дейміз, сілті дейді. Екі кесе май құйды ме? Екі кесе майға. Бісімді мұна сахардан. Екі кесе майға, екі сыны майға. Бір кесе сахар салады. Әзір болсын өзінен араластырайын. Әуесхан әжей қара сабынды шылар кезде қара қазанын аластаған себебі де осы. Ең маңызды кезең болғандықтан көп адамды маңына жуытпайды. Тіл көстейсе сабын бірікпейді, ойдағыдай шықпайды деген өзіндік наным сенімі бар көрінеді. Тіпті бізге де толық көрсетуден бас тартты. Қол еңбегін бағаладық та қарсы келмедік. Өйткені... Енді ана сабын шылаған уақытта жас адам 40-қа келгенше сабынды шыламайды. 40 жасқа келгеннен кейін былай қарай шылайды. Әйтпесе одан бұрын шыласа әлгі адам шығыны шығады, кейбір әлгі апатқа ұшырап кетеді деген қазақтың ырымдары бар. Небір жамандық келеді дейді да, әлгі балаларды қасына келтірмейтін себеп, тұзбенен сырықтайды. Әлгі қатты көпірсе, әй биыл жақсылық болды, қыс жақсы болады, малда апат болмайды, мысалы адамда шығын болмайды. Соғымыз шүйгін болады екен деп ұрымдап жатады. Көріп отырғандарыңыздай қыздырылған майға сахар салынған кезде жақсы көп шіктенді. Қанымызда ырымшылдық қасиет басымырақ қой. Аяғымыз жеңіл әрі құтты болды деп бізде қуанып қалдық. Еліміз үшін осындай қиын қыстау кезеңде тек жақсылық болсын деп іштей тілек тіледік. Бұрыннан келе жатқан жоқсын. Ісімді. Міне. Мен шашқан сайын анау көпіреді. Абын көпірсейді әрі ана күйіп кетпеу үшін. Ендігі қалғаны сахарымызды ұзынырақ ағаш қалақпен қоймалжың затқа айналғанша араластырамыз. Осыдан кейін басқа ыдысқа құямыз да сабынымыз мұғым болуы үшін қойдың жүнін немесе ұнтақталған жылқының тезегінен азырақ қосамыз. Бізде мына медицинада тағы сабындардың неше түрін айтып жатады. Шайыр майы дейді, шайыр сабыны дейді, немесе карболды сабын дейді. Карболовое мыло или борное мыло, орысша айтқанда, немесе жаңа дегтярное мыло деп жатады ғой. Көбіне бұның ішінде жаңа дегут дегенімізден шайыр ғой. Сонда бұл шайырдың 10%-ын қосады, 90%-ы жаңағы өзіміздің қолдан жүрген сабын. Сонда жаңағы емдік қасиеті бар болып шығатыны жаңа шайырдың қосы. Бісміллә деп көтереміз, міне. Бұны шүйге қояды мұның ырым. Бісміллә. Былай төрме жерге қой. Міне, машақаты көп бұл істің де аяғына жеттік. Соңғы қадамда дайын сабынды сопақ, яки домалақ етіп, өз қалауымызша түрлі пішінге келтіреміз.
адам жасамайды. Ауыл бойынша жиналып деп, күн өртеп, чайын ішіп, бірлік чай. Қазақ халқы ерте заманнан ақ әр нәрсеге ерекше мән берген. Біз хабарымыздың бүгінгі санында қара сабанның жасалу жолын көрсеттік. Апа, сізге алғысымыз шексіз. Міне, бағанадан бері мынау бұзаушық деп аталады, осыны жасадық. Бұл бүгін менің жасаған сабынымның түрі дәл осында. Енді осыдан кейін бұны сабынның бетін ашу деген ырым бар. Оған арнайы түйіп қойып, салқындағаннан кейін ырымдап, одан кейін барық жуса болады. Ал осылай кішкентай балалардың келуі, бірге көмектесу, іске араласуы, бұл біздің ауызбіршілікті, татулықты, ынтымақты арттыру мақсатында жасалған. Ұлт құндылығы хабарының бүгінгі саны осымен тәмам. Келер аптада жүздескенше аман сау болыңыздар. Асылымызды, құндылығымызды жоғалтпай қағайын.